Тәуелсіздігімізге 29 жыл. Айтулы мереке қарсаңында тәуелсіздіктің құрдастары желтоқсан оқиғасына қатысқан азаматтармен кездесу ұйымдастырды. Ордабасылық жастардың іс-шарасында сол бір зұлмат кезеңінің парақтары қайта ақтарылып, бүгінгі ұрпаққа сабақ болар дүниелер айтылды. Тәуелсіздік қазаққа оңайлықпен келген жоқ. 1986 жылы кеңес үкіметінің саясатына бұлқынған жастар шеруге шықты. Нәтижесінде әділетсіздіктің құрбаны болып, жастарға ұлы шерудің кесірі бүгінге дейін тиді. 1991 жылы бұлт артынан күн шығып, келешек ұрпаққа желтоқсан жастара тәуелсіздік таңын сыйлады. Осы ретте ордабасылық жастар бейбіт өмірдің ұйытқысы болған жандармен сұхбаттасып, ой бөлісті. Студенттер, жастар ағылып бара жатқан көрді. Мұғалімдеріміз жібермей біраз ұстап отырды. Қашан құстай түске қарай шықтық сол алаңға. Түнімен болдық. Сөйтіп түнімен сояқта болдық. Пожарный мен су шашқан кезде ғана қаштық қой біз. Жаңа жерде, ол жерде неде жоқ, құрып тақтай полда жаттық қой. Біріміздің пальтомызды астымызға, біріміздің кені жамылып, 10 күннен кейін шықтым. Оқуыма келдім. Жиналыс болып, педсовет болды. Комсомол жиналыстар болып, комсомолдан шығарды. Оқудан шықтым. Сөйтіп 20 январ күні ауылыма қайтып кеттім. Одан келгеннен кейін ешқандай жұмыс та алмайды. Сөйтіп біраз ояқты ауылымда да қоғын сүргінге не қылып жүріп, кейін жұмысқа тұрып, садикте істедім. Содан бері 2003 жылы осы ақталам деп бардым. Онда ешқандай ақталамадым. Осы биыл мартта, 3 мартта ақталдым Алматыға, прокуратураға. Осы менімен бірге оқыған қыздардың барлығы не қылып, хат жазып, жүйрік байып деген неге прокурорға Алматының. Сөйтіп ақталып, осы жақында ақталған куәлігімді алдым. Желтоқсан оқиғасында студент болып шеруге шыққан жастар соңында соққыға жығылып, тіпті диплом алуға мүмкіндік болмады. Жалынды жастардың өжеттілігінің арқасында тәуелсіз ел атандық. Бейбітшіліктің ұйтқысы болған азаматтар шара барысында жастарға шеру деген ұғымның дұрыс еместігін түсіндірді. Біріншіден осы күнге жеткізген адам болып жаратқан Аллаға сансыз шүкір болсын. Екіншіден мына үміт күтіп отқан жастарымыз бар мектепте. Ұрпақтарымыз бар, немерелер бар, балдар бар. Солардың бойынан тек қана тазалық пен ілтипаттық, ойынан тек ізгіліктер кетпесін. Көтеріліс деген дұрыс емес ол нәрсе. Әбден таяқты жеп өліп қалаздадық, оны беске білесіздер. Сондықтан керек емес нәрсе ол. Ең үлкен қару дұға, тілек. Баяғы ата әжелеріміз айтқан патшаға сабыр берсін, елге ынтымақ берсін деп. Одан үлкен қару жоқ. Жаппай судай Алладан шын тілеп жүрсе, таза жүрсе, харамнан болмаса ішкен тамағы, бұл болады ол нәрсе. Желтоқсан қозғалысы 3 күнмен шектелмейді. Бұл бүкіл халықтың рухани өміріне әсер етті. Ұлттық сананы қалыптастырып, ұлттық рухты өсірді. Әйгерім Орынбасар, Нұрберік Тұрғанайға, қоғамдық телеарнасы.